мына бүгүн жатканыбыз бурал акпарат курамдарды тарихчылардын кеңешиндеген чогулушуга жогору болчубуз. Бул акпарат курамдарынын өкүлдөрү арасында мына коомдун бүгүнкү күн тартибинде бир нече маселе бар, сонун жардыгы аркылуу өзүбүз баяндамаларыбызды тыңдайык. Сонун алдында энди бирге өздөрүңүздүн устустарыңыз менен конгресстин өзүнүн китапканасы болсо экен деп чечкен болотунбуз. Китапкана деген жанагы классикалык тургудагы китапкана эмес, китапканасы деген серия менен китептер чыгаруу, өз китапканабызды ошондой калыпташтыруу. Осу тургуда сонун концепциясын әзірлегенбіз, соны оқып беріп, сіздердің қолдауларыңызды алғым келеді. Сол концепциясы бойынша үш бағытта тарихшылардың конгресі әрі қарай өзіміздің осы бағытта жүзе берсе деп ойлаймыз. Вашим предложением хотел бы ознакомить вас с концепцией в библиотеке Национального конгресса историков по созданию библиотеки Национального конгресса. Значит, тарихшылардын биринчи отан тарихи, классикалык эмгектер. Буларды зерттеп зерделеп, нактыларын чыгарсак деген оюбуз бар. Тарихшылардын улуттук конгресси китапканасы отандык тарих ылымынын ирген эмгектерин кеңири насихаттоо максатында эң таанымал тулгаларга жана улут тарыхында эмгек сарылган тарыхтык кубулуштарга катышты зерттөөлөрдү арнайы сериялык басылма аркылуу чыгарады. Басты идея халыктык сананы үздүк отандык тарыхый чыгармалар аркылуу жаңы деңгээлге көтөрүү тарыхы жалпы чыгармалар деп атадык. Тарыхчылардын улуттук конгресси китапканасы коомдун тарыхый тааным көкжиегин кеңейтүү максатында әлем тарыхында айрыкча орду бар тарыхый маданий чыгармаларды ана тилибизге аударып чыгарады. Коомдун руханий маданий сурамасына ылайык жаңы идеялар туундатуу үдөрүсүн әлемдик жалпы китаптар аркылуу сунуу. Бул экинчи багыттагы чыгатын китаптардын концепциясы. Үчүнчүсү туган жер, өлкө тааным. Элбасынын болочокко багдар руханий жаңыруу бағдарламалык макаласында туган жерге, анын маданияти менен салт дәстүрүнө айрыкча ыңгайлык менен атсалышуу шынайы патриотизмдин маңызды көрүнүштөрүнүн бири деген сөздөрдүн туура маанисинде отанды сүйүү кагидасы берилген. Мине ушул тургуда туган жер бағдарламасын жүзөгө ашыруу аймактагы жана өлкө таанымдын дамуына деген жаңы көзкарасты туындатады. Отан тарыхын бирөө менен зерттөөдүн басты компоненттеринде кошо калыпташтырады. Биздин максатыбыз туган жер бағдарламасы арнасында ар бир ауылдын тарыхын зерттөөчүлөрдүн эмгектерин жарыкка чыгуу камтамасыз этүү аркылуу элибиздин бир туташ тарыхын жаңы сыйпатка берүүгө ыкпал жасоо. Эми бүгүн баардыгы жаңы гана айтылып отурган нерсе эмес, ошол убакытка дейин 2 жылдын ичинде өздөрүңүздүн берген сунуштарыңыздын төңөрөгүндө калыпташкан концепция. Бирок басы басталыпта кеткен. Онун бүгүн энди отурушубуздун алдында ошол убакытка дейин әзірлеген китаптардын тусагын кесүүгө чакырамын. Если у вас раз китап так не выглядит, я хотел бы сейчас и пригласить сюда и презентовать новые книги, и перед тем, как начать нашу работу, презентовать очередные книги, выпущенные в рамках библиотеки Конгресса историков. Кандышахов. Белгилі академик Болат ағаларыңыздың әзірлеген мына кітабын дүниеге алып келдік. Бұл өте құнды үлкен еңбек. Қалай, бір ауыз сөзін айтыңыз? Бір ауыз сөз айтайын. Әлем тарихнамасында жаһаннама белгілі шығарма. 1962 жылы иран танушы Баршевский
Ленинград бөлмесінің Шығыстану институтының кітапханасының директоры сол мезгілде. Осы жахан наманың түп нұсқасын шығарды. Өзі әлем бойы 3-2 жерде қол жазбаның нұсқасы бар. Біреуі Ленинградта, екіншісі Парижде. 62 жылы. Сонда тек қана сол осы факсимиле ретінде шыққан. 70-ші жылдары кездесіп, сонда аспирант қорғап бұрғаның дейін. Осы жахан наманы мен орыс тіліне аударып жатырмын. Амандық болса, осы 70-ші жылдың аяғына таман мүмкін шығатын шығар деген ой пікір білдірген еді. Содан бері жаһаннама жағрафиялық шығарма. 13-ші ғасырда Мухаммед ибн Нажиб Бекран өзі ирандық парс тілінде осы шығарманы жазған. Шығарманы жазып Мухаммед Харизм шахқа ұсынған 1208 жыл. Бірақ та шығарманың мәліметтері 9-ші, 10-ші ғасырларға саяды. Оның ішінде Каспий өңірі, Арал, Сыр, Дария, Маңғыстау аталады. Яғни біздің мына Қазақстанның жеріне байланысты тарихи географиялық құнды мәліметтер осында бар. Жаһаннама бүкіл әлем бойы бәрі қамтыған. Қайда қандай ғажайыптар бар, қай жерде аңыздар бар, соның бәрінде сол жинақтап сөйтіп Мухаммед ибн Харин Нажиб Бекран осы шығарманы жазды. Тамыздың басында өздеріңіз білесіздер, Каспийде, Ақтауда 5 президент бастарын қосқан. Осы кітаптың қолжазба, ол кездерде қолжазба ретінде. Осыны ескеннен кейін жаз бойы 2 ай істеп 10 кітап шыққан президенттерге арнайы. Өйткені Ираннан елден келген 5 президент. Сол 5 президентке сол 5 кітапты шығарғанбыз. Осыны келгеннен кейін Ерлан Батташұлы ескеннен кейін өзінің ұсынысымен шығармаймыз ба. Осы неге конгресс, тарихшылардың конгресінің алдында. Осы да мына үлкен бастама жасайық деп отырмыз. Деп шығарма мінекей қазір шығып отыр. Евразия университеттің іргесінде. Ректордың ұсынысымен. Осы сізге. Мыңда бір рахмет. Сізге рахмет, жұмыс істегенсіз ғой. Сізге? Тамаша кітап бір үйірі керді. Так, енді осы тұрғыда бірнеше кітап дүниеге келді. Бүгін сол тарихшылардың кезекті конгресінің отырысының алдында тағы бір кітап дүниеге келді. Бұл кітап Моншақты Ақкөл. Әрі-қарай түсіндірмей-ақ қояйық, Ақмола облысының аты Ақкөлдің тарихы, адамдары, болған оқиғалар, батырлары, із қалдырған адамдары барлығы осы кітаптың ішінде. Қайролла Жармұхан сол ауылдың үлкен қызмет жасап, сол жердің тумасы, өлкө тануды зерттеуші, өлкө зерттеушісі осы кітапты дүниеге алып келді. Әрине біздің тарихшыларымыз кітапты қарап, кішкене тәртіпке келтіріп, баспадан шығарды. Оған міне алдарыңызда тұрған институт директор үлкен үлес қосты. Сондықтан да бір ауыз сөзді мына ғана айтыңыз, соны мен келіп қояйын. Азаматтар, әріптестер, Моншақты Ақкөл деген кітаптың тұсаукесері мына жүріп жатыр. Тарихшылар ұлттық конгресінің кітапханасы 2013 жылдан бастап үзіліссіз қалыптасты. Енді осы кітаптың Моншақты Ақкөл деген кітабы 10-15 жылда Қазақстан тарихы 5 томдық фундаменталды еңбек шығады.
өкінішке орай кезде бір-бірін қайталап кетеді, себебі жергілікті, өңірлік, облыстық, аудандық материал жоқ. Ал енді мына ұлттық конгрестің қолдауымен, Ерлан Батташұлының қолдауымен Қайролла Жармұханұлы осы ненәрі бастамаға қолдап, Моншақты Ақкөл деген кітапты әдемі жазып, мына бүкіл тарихшылар, қоғамдық бағыттағы ғалымдарға, өлкетанушыларға мына паш етіп отыр. Осымен осындай бастамалары жалғаса берсін, ұлттық конгресс жұмысын осылай күшейте берсін жылдан жылға. Қазақтың әр ауылының тарихы осылай әдемі Қайролла ағамыз жазғандай жазыла берсін. Мынандай кітаптар келешекте көптеп шығады. Жүздеп шығуы мүмкін, мыңдап шықса да артық емес. Әр ауданның, әр ауылдың тарихы осылай жазылып жатса, біздің жалпы елдің тарихы, мемлекеттің тарихы да бүтін дүние түседі. Сондықтан да құтты болсын дейміз. Участники сегодняшнего заседания Национального конгресса республики. Елбасының мемлекеттік маңызы бар, аса зор, болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласы, тәуелсіз еліміздің бүгініне болашағын айқындаған жалпы ұлттық жаңғырудың стратегиялық бағдарламасына айналып отыр. Бағдарламалық мақаладағы айтылған жойқын идеяның бірде бірегейі қазақ тілінде 100 жаңа оқулық жобасы болды. Қазақстандықтардың әл ауқатының өсуі табыс пен тұрмыс сапасын арттыру деп аталатын биылғы өз жолдауында елбасы айтылған инновациялық идеялары барлық деңгейдегі білім беру мен тәрбие мекемелерінің өркендеуінің жаңаша мазмұндағы бастамасы. Білім алушы жас қазақстандықтарға бағыт-бағдар беретін 100 кітаптың алғашқылары да жарыққа шығып, аз уақыттың ішінде ғажайып құбылысқа айналды. Әрбір көз ашық адам жақсы біледі, тілде шекара болғаныменен мида санада шекара жоқ. Сондықтан бүгін қалың оқырманға білім жүйесіне ұсынылған 17 оқулық жастарды әлем ғылымыменен, әлем танымыменен ұштастырады. Бұл нағыз рухани алтын көпір. Әлемдік жаңа буын оқулықтар білім саласы үшін құбылыс. Дүниетаным мен ой сана жаңалығы, жастар жасампаздығына күш беретін құрал. Бүгінгі білімнің мәні мәдени трансформацияда. Халық арасында елбасы оқулықтары деген атқа ие болып кеткен. Осы еңбектер нағыз мәдени трансформацияны арқалады. Қадірлі қонақтар, құрметті тарихшылар қауымы. Рухани жаңғыру бағдарламасы арқылы халқымыз өркениетті ұлт атанудың жасампаз жолына түсті. Ұлттық мемлекеттілік тарихты дәйекті нақыштаудың жолына түсті. Тәуелсіз Қазақстан Республикасының құрылғанына биыл 27 жыл толды. Бүгін біз әлемдік қауымдастықта дүниежүзі мойындаған тәуелсіз ел болып отырмыз. Тарих тереңіне көз жіберсек, біздің қазақтың да бір кездері еркін елі болған, егелерімен өзгелерімен иық теңестірген әр алуан саяси, экономикалық, мәдени байланыстар жасаған қабілетті мемлекетті болған. Ол мемлекетті басқа елдер мойындаған, бір елдер қолдау көрсетсе, енді бірі ұлыстардың, біздің аталарымыздың жәрдеміне зәру болған тарих ойнауына жеткен деректер бізді бастап отыр. Бірақ ол елдік бүгінгі мемлекетіміздің дәрежеге жете алмады. Өткен заман халқымыздың тарихи жадында біздің ел, отан, туған жер, ана тіл, ұлттық дүниетанымдарымыз, ортақ қазақ ұлты деген түсінік ұғымдарды қалыптастырған көшпелі тұрмыста алған орай дамуы сапалы жетістіктерге жете қоюы екі талай еді. Ал ғылым мен білім дамымаған жерде мемлекеттің дамуы қиын екенін ол айдан анық жұрттың бәрі біледі. Қазақ хандығы дәуіріменен мақтанатында сонымен қатар қаперімізге тоқып алып сақтық жасайтын жақтарымыз да бар. Қазақ хандығының 520 жылдығы өткен тарихтағы мемлекеттігімізді зерделеуге, одан сабақ алуға жетелеуге. Бірақ
біз тек қазақ-қандық дәуірімен ғана шектеліп қалмауымыз керек. Оны осында тұрған тарихшылар қауымы жақсы түсінеттеген пікірден нені мегзеңге отырады. Біздің отанарғы тарихымыз бар. Және ол тарих Асанбай тұңғиық тарих. Мемлекет басшысының ұлттық идеяның тұжырымы, ұлттық тарихи кеңістікте жатыр деген сөзінде естен шығармауымыз керек. Осынау ғасырлар қойнауынан бүгінгі дейін жол тартқан рухани қазынаны төл тарихты қоғамымыз мемлекет мүддесімен бірлікте қарастырған абзал. Ал енді отандық тарихтың қазіргі уақыттағы өзекті пікірлер мен ой тұжырымдары және ұсыныстары туралы айта кетейін. Бірінші, отандық тарихтың бірегей мәселесі ол көшпенділік мәселесі. Оның әлемдік өркениеттегі орнын тарихи тұрғыда дәйектейтін уақыт жетті. Өркениет ордасы саналатын әлемде бізге және біздің тарихымызға деген туристік көзқарасты өзгертетін мағыналы көзқарасты қалыптастыру міндеті тұр. Тойса тайтына да поверхностьты бар подхода машинистерінің. Екінші, этностық тарихтың төл теориясын ауызша немесе шежірелі тарих деңгейінен ілгерілету. Сындарлы этностық теорияны туындату және оны әлемдік тарих ілімі дәрежесіне жеткізу. Үшінші ұсыныс, тұжырымымыз тарихтың методологиясы. Алдымен төл этникалық тарихты әлемдік тарих деңгейіне енгізетін методологиялық негіздемелерін қалай түземіз. Анықтаушы өлшемдер мен факторларға не алынады деген сұраулардың шешімін дүниежүзілік тарих методологиясынан іздестіреміз бе? Әлде тың тарихи түрлеуді төл тарихтың даму қойнауынан шығарамыз ба? Мемлекет пен халық тарихын қатарлас қарастыру принциптеріне жүгіну арқылы жаңа методологиялық бағамдарды анықтау керек болар. Төртінші, жаңа қалыптағы методология арқылы тарихтың қатпарынан аршылу арқылы тасқындап келетін идеяларды және қазіргі қазақстандық қоғамда туындаға идеяларды ұлттық мемлекеттік компоненттер контекстінде қорыту басты тақырып. Соның негізінде бүгінгі қоғамның қажеттіліктерін қанағаттандыруға бағытталған тың теориялық және методологиялық ұстанымдар жаңашыл методикалық тұрғысынан ішкі әрі сыртқы әлемдік салыстыра зерттеулер негізінде түйіндеп беру мәселесін қолға алуымыз қажет. Бесінші тұжырым. Билік пен сот үстінді байланыстыратын тарих факторларды ашық ой алаңына алып шығу. Қоғамдық пікір тезінен үнемі өткізу сияқты процестер және бар. Мемлекеттегі ішкі бірліктің түйіні де осы мәселеде. Қоғамның және биліктің екі айырылу факторын жоққа шығару күрделіс. Елбасы ұсынған ұлт жоспары 100 нақты қадам бағдарламасындағы өзекті дүниенің бірі ол халық пен билік арасын жақындату. Тарихшының кәсіби міндеті өткен тарих пен бүгінгі тарихтың қойнауынан осы санаттағы фактілерді алып шығып оны жалпыға ұсыну. Алтыншы, еліміздегі реформалар барысы халыққа қонымдылығын айшықтап беретін тарихи пікірлер тым сирек. Міне осы реформалардың маңыздылығын тарихшы өз тарапынан ұтымды әрі тиімді жолмен жеткізу мәдениетін қалыптастыру мәселесі де шешімін табуы қажет. Өткен дәуірлерге жүгінсек, қоғам тарихшысының пікіріне жүгінген мәселелер осында, мәселен Қытай мен Ресейде. Жетінші, тарихқа баға беру. Тәуелсіз тарихшы ұғымы қоғамда жоқ. Келіссеңіздер ме, келіспесеңіздер ме. Мемлекет қоғамның халықтың еркімен басқаруына негізделген екенін ескерсек, тарихшы түптеп келгенде халық пен қоғамның тарихи санасына жағымды ықпал етуші күш ретінде оның үстіне ақылшысы іспетті болып шығады. Міне тарихшының мемлекеттік, оның әр жағындағы ұлттық, халықтық және қоғамдық санаттағы ой пікірді түзудегі ықпалының мәртебелі болмағы. Тарихшының кәсіби біліктілігі мен биік ой өрісін қоғам үшін тиімді пайдалану және олардың шынайы маман ретінде үздіксіз жетілуі мәселесін шешу маңызды дүние деп білемін. Сегізінші біздің ұсынысымыз. Мемлекет саясатындағы патриотизм мәселесі және тарихшының рөлі. Алдымен отансүйгіш қоғамды қалыптастырудағы тарихи жады және оның уақытнамалық шеңберде жаңғыруы
тарихи жадының жаңғыруы ұлттық патриоттық сезімін күшейтетіні сөзсіз. Халықтың тарихи жадысын патриоттық рухта тәрбиелеу мәселесі өз-өзінен пайда болады. Кім және не көмекке келеді бұл мәселеге? Гуманитарлық және педагогикалық ғылымдар саласының өкілдері осыған баса назар аударса. Міне осы тұста тарихты алға тарта отырып, келелі пікір айтатын адам ол кәсіби тарихшы. Философ пен әдебиетші эстетикалық һәм қорытынды образын жеткізеді. Ал тарихшы тарихи жадыны қорыттар арқылы, мәтбуаттар арқылы жеткізеді. Халықтық жадыны зерделеу өзектілігі осында демекпін. Тоғызыншы, жасампаздық тарих жобасын бастау керек. Жобаның теориясы көшпенділер әлеміндегі отырықшылық дәстүрдің өзгешелік мәселесі. Сақтар, ғұндар, үйсіндер, қаңғымдар мен сармақтар дәуіріндегі озық технологиялық жетістіктер. Мәселен, атақты аң стилі және трактовка немесе пайымы қажетті көрдейді. Жасампаздық технология туындатқан халықтың мұрагері қазақ халқының бойында да жасампаздық бар деген сезімді нығайту және бүгінгі заманда сұраныс тудыратын дүниелерді жасауға ықпал ету. Басты қағидадан туатын тарих арқылы халықты өнертапқыштыққа ұмтылдыру, әлемдік санаттағы жасампаздық халықпыз деген ойды бай тарихи жәдігерлер тарихи арқылы бойға сіңіру, жәдігерлерге музейлік экспонат ретінде қараудан арылу. Оныншы, идеологиялық айшықтар, ұлы дала елі, қазақстандық жол ұғымдарына таңсықты қоғамда қалыптасқан ойларды тарихи теориялық тұрғыда молықтыру және мазмұнын көпшілікке жеткізу жолдарын зерделеу. 11-ші, тарих ғылымы және оқыту мәселесі бойынша. Тарихты оқытудың кезеңдік деңгейінен тақырыптық деңгейіне көшу мәселесін қарастыру. Тәуелсіздік тарихын оқыту менен игертудің жаңа әдістемесін зерделеп шығару. Геополитикалық кеңістіктегі елдерді зерттейтін ғалым мамандар даярлауға жеделіп көшу. 12-шіміздің ұсынысымыз ұжымдамады және де қолды. Бүкіл әлем мойындаған және қабылдаған ұлттық руханиятты жасаушы да, сақтаушы да зиялы қауым. Ұлттық руханиятты өркендету замана тынысын, Қазақстанның жетістіктерін айшықтап, елбасы идеясын халықтың жүрегіне жеткізе алатын шығармашылық орта қалыптастыру ресми бұйрық жарлықпен жүзеге аса бермейді. Зиялы қауымның келелі кеңестері зияткерлік қоғамның жасампаз тұлғасын қалыптастыру және ұлттық тарихтың жаңа белестерін зерттеуде тарихи сабақтастықтың болуы заңдылық деп білеміз. Берер мақсат міндеттерді орындауға қатысты тың ұсыныстар мен ұтымды ой тұжырымдар тарихшылардың ұлттық конгресінен өрістіп шыға береді деген берік пікірдемін. Бұған сіздер де қосылады ғой ойланды. Институтта ал конгресс деген былай буферлік қоғамдық мекеме ретінде кездесіп өте бір қызықты мәселелерді талқылап кәдімгі бір алаң болу керек еді. Сондықтан мені де қуаныштымын. Ереке болса бүгін тағы да бас қосып отырмыз ба? Содан өзіміз жасаған баяндамада да терең айтып кеттіңіз, рахмет терең айтып кеттіңіз. Ұнап та сұрайып тастадық қой. Мынада өзі баяндамыз. Сол идеяны жалғастыра түсейін мен. Арамызда біраз қонақтар да бар, сондықтан екінші сөйлеп отырсам, не екенін түсініп отырсыздар. Ал енді құрметті азаматтар, осындау 26 жыл өтті ғой енді, 27 жылға кеттік. Сөз жоқ, алғаш жылдар өте ауыр болған жақсы емес, сіздер бірақ сол кезде біздің арамызда философтар болса ренжімесін, басқа мамандар болса ренжімесін, бірақ тарихтарға өте ауыр бір жүк түскен еді. Сол кезде монах қалашылық қозғалысы бастаған жүкті көтеріп, бұрынғы екі жол бар еді ол кезде. Біреу консервативтік, бұрынғы кейінгі дәуірін мақтайтын бір жол еді, ондай да ғалымдар болған белгілі арамызда. Бірақ монах қалашылықтар біз жаңашы жолмен кеттік. Сол кезде көптеген жақсы құжаттар қабылданды. Ал енді екінші әрине ерекен жатырса кемшілік мол бізден. Бірақ дегенмен мысалы баскелермен салыстырғанда көршілермен салыстырғанда біз көш алда кетпей сарай оқимыз. Сол кезде көзім жеткен жағдай біз әрине біраз жер алға кете бастадық. Онымен қазір айтып кеттім. Соның бір негізгі себебі бір жағынан ағаларымыз істеген еңбегі болса, екінші жағынан 2013 жылы Қазақстан Республикасы мемлекеттік хатшы Марат Мұхаммед Қазылы Тарынның елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тапсырмасы бойынша өткізген мына отандық ұлттық тарихты
модернизациялау, жаңалау туралы үлкен бір жиналыс болатын. Содан кейін көптеген жолдар басталып кетті, олар әлі жалғасып келе жатыр. Одан мына елбасының былтыр шыққан рухани жаңғыру мақаласы әрине бізге керемет көмек берді деп айта алар едім. Сол осы ғалымды дұрыс жолға қоюда қазіргі арамызда жүрген белгілі ғалымдар Рахит Шарикенов жағы қарап отырмын, оразақ ағамыз Есмағұлов, одан міне Болат Ешмұхамедович көмеков бар, Жиенмола ағамыз бар. Көптеген осы ғалымдар бір жағынан кәдімгі біздің көшбасшылар ғой, екінші жағынан жаңағы орта ғасыр деген орта ғасырға айтпақшы, біраз азаматтар бар. Енді ғали қарасайтын болса онда жамды ренжуі мүмкін, сондықтан үш төрт ұлды атайын енді, бірақ көп бізде ойлай берді орта ғасырда, орта жасындағы. Сонымен осы енді жас ғалымдар тағы да көмектесіп жас білесіздер. Әрине бір кемшілік бізде жаңағы жастар отряды тарихында жалпы қызығушылық өте мол, регистратура докторантураға еніп келіп жатыр, бірақ дегенмен жастар отряды қазір бізде соңғыда қалмай келе жатыр. Өкінішке қарай тек бір нәрсе енді қорғау мәселесі келіп кетті, бірақ енді онда бір дұрыс жолға түсер деген ойдамыз. Ал ең тамаша жетістік осы мына реформалардың сөз жоқ жаңағы 100 жылдық 100 біздің оқулықтың шығуы, соны ұйымдастырушы арасындағы кәдімгі орындаушы Рауан Кенжеханұлы арамызда отыр бүгін арнайы. Сондықтан мінекей бүгін біздің айтқан әңгімелеріміз осы 100 оқулыққа қатысты болады. Біздің ойымыз осы: дорогие друзья, дорогие коллеги, краткий анализ вот тех той работы, которая была проведена за несколько лет независимости, конечно, позволяет нам сказать, что историческая наука Казахстана твердо встала на ноги, она идет по пути реформ, она как бы избавляется от отживших таких парадигм, каких-то концепций или, скажем, методических установок. Об этом я скажу сейчас более подробно. В данном случае, вот, дорогие гости, казахстанские историки имеют, кроме вот, работы в государственных учреждениях, имеют такой симпатичный орган, как Конгресс историков Казахстана, где мы часто встречаемся, обсуждаем. Это площадка, где вот, происходит презентация наших новых книг. Мы ежегодно собираемся, и даже несколько раз обсуждаем наиболее актуальные вопросы. И эта организация позволяет нам в неформальной обстановке обсуждать наши вопросы. И я бы хотел сказать, что силами Конгресса, в том числе силами ученых Института истории государства, завершена очень серьезная монография на русском и казахском языках, называется «Развитие исторической науки в эпоху независимости». Я вам рад сообщить, что мы сдали ее в типографию. В ней участие, в подготовке данной монографии принимали участие профессор Калудинов, работники, ученые Евразийского университета, Мирвюрт Абусейтова, профессор Абдулаев. Ну, одним словом, вот такой собрался очень такой рабочий коллектив, который проанализировал деятельность наших исторических сообществ за эти годы. Я думаю, что вот на следующем заседании Конгресса мы обязательно что-нибудь презентуем. Что касается более, так сказать, конкретных дел, то я бы хотел сказать, что изучение смысла и цели исторической науки давно является постоянным объектом непрекращающейся дискуссии. Республика Казахстан, являясь частью мирового сообщества, не стоял в стороне от глобальных исторических, политических и экономических инноваций. Следовательно, в экономическом плане прошлой страны отечественная наука стала изучать совокупность с процессами, характерными для всего человечества. В то же время исследователи не стали замыкаться в узких рамках так называемой марксистско-ленинской методологии или доктрины евроцентризма. Им были значительно расширены горизонты национальной изучение национальной истории. В то же время учеными Казахстана активно используются труды создателей школы анналов, российской школы историографии, американской, немецкой и так далее, и так далее. Результат проведенной работы на сегодняшний день изменилось само представление о методике как совокупности приемов критического анализа, использованием учеными самих источников.
Изменился также и научный аппарат исследований, и укрепились междисциплинарные связи. Использование различных концепций и разнообразие методов поиска учеными современного Казахстана позволило создать ряд новых произведений, коренным образом отличающихся от исторических трудов советского периода. Так, например, были подготовлены и вышли в свет крупные исследования по древней и средневековой истории Казахстана, о которых сегодня говорилось. Итоги научных исследований были дополнены открытиями в области археологии и антропологии. Примеры подробно описываются в данной монографии, но я все же повторю, что находки, скажем, золотых воинов, о которых сегодня говорил профессор Зинул Асамашев, а также источники материалов, привезенные в рамках исполнения программы «Народ поток истории» из Китайской Народной Республики, Персии, Ирана, Турции, Монгольской Народной Республики и России, дали нам еще больше возможностей для исследований. В отличие от прежних времен, историки сегодня умело анализируют факторы истории, побудительные причины и экономические и политические причины совершаемых событий. Умение анализировать факты, используя данные статистики, социальной психологии, позволили ученым создать целый кластер новых учебников для школ, колледжей и высших учебных заведений. Утверждение новых типовых программ, принятых в 1990-х годах, позволило создать для школ новые учебники, прошедшие длительную экспертизу в школьной и университетской аудитории. Для примера, я скажу, что ряд соседних государств постсоветского пространства в свое время упустили момент, и учебники для школ, они создаются различными региональными университетами, скажем, кафедрами, и затем получается очень сильный разнобой. В Казахстане пошли по пути универсализация, и учебники для школ, как я уже говорил, они выходят после длительной апробации экспертизы, выходят, в общем-то, единым тиражом. Другой вопрос, что учебники для высших учебных заведений имеют больше демократии и больше возможностей для обсуждения. Начиная с 2016 года началась апробация учебников на казахском, русском и английском языках в электронном формате. И на сегодня я вам хочу сказать, что подготовлены базовые варианты данных учебников. Новые факты апробированы, глубоко изучены учеными по образованию и дальнейшему функционированию казахского ханства, российских революций 1917 года, причины последствий Второй мировой войны, вошли в созданные учеными популярные учебники, хрестоматии и интересы для молодежи популяризаторские комиксы. Изменились также научно-историческое и художественное отображение действительности. Совершенно изменился на сегодня сам язык историка. Научный инструментарий ученых, использование ими терминологии стало освобождаться от старых, отживших свое штампов прошедшего времени. Тесными платформами стали контакты ученых с коллегами с различных стран, в том числе и России. В частности, в прошлом году было создано казахстанско-российское общество историков, сопредседателем с российской стороны является профессор Липкин, директор Института всеобщей истории, и в котором участие принимают казахстанские историки. Вместе с тем, объективное воспроизведение исторического прошлого казахстанского общества, анализ модернизационных процессов современной истории, стратегическое прогнозирование будущего страны в контексте международного сообщества требует нового подхода к исследовательской работе и инновационных методов изучения истории, о чем сейчас говорил профессор академик Садыков. Высвечивание и изучение белых пятен истории, рассмотрение исторических событий, системной связи с общей мировой историей стали базовой основой разработки новых направлений развития исторической науки. Цивилизационный концептуальный подход, всестороннее освоение теоретика методических ресурсов научных школ ближнего и дальнего зарубежья, динамика синтез между междисциплинарным исследованием, выработка нового понятийного терминологического инструментария составляет основу дальнейшего развития методологии изучения истории казахстанских ученых. С появлением цифровых носителей получили развитие нового направления изучения истории. В археологии одним из методологических подходов исследования является автоматическая фотограмметрия и топографическая съемка
труднодоступных археологических объектов. За небольшой отрывок времени, с 1913 по ноябрь 2018 года, ученым была проделана значительная работа. Более системно стали научные проекты. В национальном докладе, который ежегодно представляется на имя президента, отмечается, что в ходе командировок в Египет, Иран, Турцию, Узбекистан, Китай, Индию, Россию, Великобританию, Голландию и Соединенные Штаты Америки были выявлены и приведены копии ценных архивных материалов по истории тюркских хорезмшахов, монголов, уйгуров, всех мусульманских правителей, в том числе Чингисхана, Амира Тимура, а также копии ценных восточных рукописей, хранящихся в Бодлианской и Британской библиотеках, в первом историческом архиве Китая, библиотеке Амира Раза в городе Рампур, Индия, Саларат-Джанг музея, город Хайдарабад, в Национальном архиве Республики Калмыкия. В Казахстан доставлены копии архивных документов Цинской империи, имеющих отношение к казахской истории, которых в целом составили 283 тома. В первом Национальном архиве Китая копию казахстанскими специалистами были сделаны впервые вообще в истории. И эта уникальная возможность появилась во многом благодаря программе «Народ в потоке истории». Лаборатория популяционной генетики, которая создана в Алмате и в Астане, на поле генетических исследований популяционно-генетические структуры современного населения Казахстана изучается полигенетикой человеческих останков, обнаруженных в ходе археологических работ, а также происхождение исходно казахских пород животных. На базе Кангу имени Аль-Фараби была создана международная научная лаборатория по археологическим датировкам артефактов геоархеологии. Ее сотрудники, в числе которых также зарубежные специалисты, на основе современных металлургических парадигм и инструментариев занялись исследованием и датировкой древних памятников и артефактов на территории Казахстана и Центральной Азии. Огромная работа в данном случае проводится учеными Евразийского университета имени Гумилева. В ходе заседания членам межведомственной рабочей группы был презентован новый веб-портал eHistory.kz, который стал самым мощным ресурсом распространения знаний по истории Казахстана. Его контент был ориентирован на интересы разных аудиторий. Справочный информационно-образовательный портал истории Казахстана eHistory создан на основе последних разработок. Этот портал является собой уникальное сочетание новых технологий и эксклюзивной информации. Для каждого исторического периода на портале есть отдельная страница и целый ряд рубрик. Все интересующиеся историей Казахстана могут стать читателями редких материалов, более того, размещать и свои собственные. Вместе с тем, значительно увеличилось число казахстанских авторов, которые публикуются на страницах высокорейтинговых международных журналов. Пользователь по желанию может выбрать любой из предлагаемых разделов. Тем, кто глубоко изучает историю, в данном случае, вот, может быть, для наших соседних стран может быть не очень интересно, или, скажем, не очень так актуально, но для Казахстана это очень важная часть нашей истории. Интересны такие спецпроекты, как «Ауша-тарих», «Устная история», летопись наиболее значительных событий, встреч, историй, наблюдений, впечатлений, судеб и эпизодов, хранящихся в памяти тех, кто многое видел и пережил, как в советский период, так и после развала Союза. Улькетану краеведение, тайна казахских орнаментов, шежре, происхождение истории казахских родов и древности до наших дней. Всю эту информацию можно получить на портале, о котором я сейчас говорил. Большое значение в развитии исторической науки имеет популяционная генетика. Как определенный раздел генетики человека, она изучает генотипический состав популяции, а также факторы, которые оказывают непосредственное воздействие на изменение этого состава. В данном случае изучение генофонда, генетическая структура популяции казахов связана с именами первого отечественного антрополога, основателя антропологической школы в Казахстане, академика Уразака Исмагулова. Применение биохимических, иммунологических, хронологических маркеров в исследованиях стало большим шагом вперед получения научных данных о генетическом разнообразии народа. И в данном случае ряд работ молодых наших историков, как Жаслых Сабитов и ряда других ученых, позволяет, что развитие популяционной генетики находится в правильном направлении. Завершая данную тему,
Мне бы хотелось сказать, что на сегодня казахстанская историческая наука проделала немало путь, особенно по налаживанию новых центров, открываются новые кафедры, увеличивается число поступающих в ряды магистратуры и докторантуры, но вместе с тем есть ряд проблем, о которых сказал предыдущий автор, и что позволяет мне не повторяться. Осылайша, енді аяқтай отырып, басын жақсы бастадық, аяғымды жақсы бастайық. Мынау осы екі ортада біраз азаматтар, бұрын белгілі тарихшы болғанменен кейбір формальды түрде олардың конгресс мүшелігі туралы құжаттарын белгілі тәртібі сөйлеп тұрмыз, олар реті келіп отыр. Сіз айтып отырсаңыз, мен салтанатты түрде соларға мына мүшелік билетпенен төс белгілерін тапсыруға рұқсат етіңіз. Рахмет. Тарихшылардың конгресінің куәлігімен төс белгісін тапсыру рәсіміне Ерденбек Бауыржан Амангелдіұлы шақырады. Жұбаным аузында ақтөбе өңірінің мемлекеттік университетінің ректоры салалық ғылымдарының докторы профессор. Құттықтап қояйық таңға. Рахмет. Рауан Кенжеханұлы, ұлттық аударма бюросы атқарушы директоры. Қалыш Аманжол Боранбайұлы, әл-фараби атындағы қазақ ұлттық университеті тарих ғылымдарының кандидаты профессор. Қажыға Алексей Қажығалиұлы, Шоқан Уәлиев атындағы тарих және этнология тарих ғылымдарының докторы. Жауынбаев Сағындық Убайұлы, тарих ғылымдарының кандидаты профессор, Қарағанды мемлекеттік университеті. Рахмет, қолдап қояйық. Мамытова Сәуле Нәсенқызы, Торай Жұрып атындағы Павлодар мемлекеттік университеті тарих ғылымдарының докторы профессор. Қолсау құрмет көрсетейік. Құрмет көрсетейік. Аспиранттар, магистранттар. Мардан Өзілі Қадеев қызы, Қарайыров атындағы Павлодар мемлекеттік университеті тарих ғылымдарының кандидаты. Кендібайұлы, Қарайыров атындағы Павлодар мемлекеттік университеті тарих ғылымдарының кандидаты. Ал енді Қазақстан тарихшылар ұлттық конгресінің жаңа мүшелерін тағы рет құттықтап қояйық әріптесім. Осылайша енді, осы менен тоқталады, осы менен
Шегелене досмелерін үзікті ойына телекасында, сұр ғаларды жоғын әңгімені бір басқама деттілімізде. Тарихшылар, отырсыз шығармашылар адамдарымыз, ғалымдарымыз, сонықтарды бұл процесс бір отырыстан екінші отырыстына бағызды үнемі жұмыспелі боламыз. Бұған бұл үлкен ақпал етіктеген ойдамыз. Келесі отырыста кездесуге амандық болсын. Құрметті әріптестер, уважаемые гости, дорогие участники, всем большое спасибо, что с утра активно принимали труды. Скудейбі қорымды да, мына конгресте өте жақсы келген ойлар айттық. Көп рахмет айтамыз.